1 800 000 000 теңге. Қазақмыз Қарағанды облысының қалаларында құқық бұзушылық фактілерінің алдын алуға осынша қаржы бөлді. Осы бастаманың аясында Жезқазған мен Балқаш полицейлеріне 68 бірлік техника тапсырылды. Олардың ішінде қоғамдық тәртіпті қамтамасыз етуге аса қажетті жеңіл көліктермен қатар автобустар да бар. Тәртіп сақшылары тағы немен қамтамасыз етілгенін тілшіміз тарқатып айтады. Қазақмыс үшін өндірістегі қауіпсіздікпен қатар өнердегі қоғамдық тәртіпте маңызды. Сондықтан холдинг осы бағытты қаржыландыруды азайтқан емес. Бұл жолы Жезқазғанның полицейлері бүгін жаңа көлікпен қатар негізгі керек жарағын да жаңартты. Оларға су жаңа планшеттер, радарлар, тіпті рациялар да табысталды. Былтыр бізге осы корпорация Қазақмыстың көмегімен жедел басқару орталығы ашылды. Ол орталыққа 309 камера қалада орнатылған 309 камералар қосылуда, сол камералармен арқылы бізде біраз қылмыстар ашылып отыр. Былтырмен санағанда биылғы таңға қылмыстардың тіркеулі азайылды. Ерлан Ешжанов атап өткен жедел басқару орталығы осы. Осы жер арқылы полицейлер қаладағы тәртіпті онлайн бақылайды. Бұған қоса Қазақмыс Сәтбаевтағы өзіне тиесілі ғимараттардың бірін учаскелік пункт ашуға берді. Шаһардағы өзге 26 пункте жөндеу жұмыстарын жүргізіп, ондағы жиһаздарды да жаналады. Сондай-ақ бұл жобаның аясында Жезқазған көшелерінің біріндегі балаларға арналған ойын алаңы қалпына келтірілді. Көшелерге жарық қосылып, бейне камералар орнатылды. Жарық жаңа шамдарды бәрін қойып, жаңа мектептің жаңа несін қауіпсіздігін жаңа ретке келтіріп, сонымен салыстырғанда, былтырғы жылмен, былтыр сол жаңа районда 19 қылмыс болатын болса, бүгінгі күнге қылмыс қаше жоқ, нөл. Осында жетістерге жетіп отырмыз. Бақтияр Қырықпышев атап өткендей, Қазақмыстың қатысуымен аймақта 3-ші жыл қатарынан әлеуметтік саясат аясында жүйелі жұмыстар жүргізіліп келеді. Кешенді жобада заң бұзушылықтардың алдын алу шаралары ғана қарастырылмаған. Сонымен қатар сумен жабдықтау, денсаулық сақтау, экология, тұрғындарды баспанамен қамтамасыз ету, білім мәселелері де шешімін табуда. Жалғас Азғанбаев, Гүлжайна Өмірбек, Нұрбол Үздікбаев, Әмір Ибатов, Атамекен Бизнес, Қарағанды облысы.